АКШ 14 наурызда Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің отырысын өткізбек. Басқосуда Иранның жуырда баллистикалық зымырандарды ұшырғаны талқылануы тиіс. Америкалықтар мұны арандатушылық әрекетке балайтынын айтып отыр. Естеріңізде болса, осы аптада Ислам Республикасы әскери оқу-жаттығулар аясында бірнеше баллистикалық зымыран ұшырған болатын. Тегеран мұны елдің жауынгерлік әзірлігін көрсету үшін ғана жасағанын айтқан. Алайда көпшілік Иран ядролық оқтұмсықтармен жабдықталған зымырандарды сынақтан өткізуі мүмкін деп қауіптеніп отыр.